Қазір біздің арамызға Жетісай ауданының бір Жетісай ауданының имамы келіп отыр. Бақытжан деген бауырымыз. Сол кісіге сөз кезегін берсем. Бұл кісі де бір көп кісілер бұл кісіні жаңадай жиынына шақыруға құмар, бірақ қолға тигізбейтін сонда бір әуле кісілерден иншалла. Осы кісінің бір марғызасын естек. Allah sizin dağısını kürmet dağındarını. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Kürmetli atalar, kökeler, apke karındaşlar. Allah Hak Subhanehu ve Teala sizlerge iki dünya baylığın versin. İki dünya rahatın versin. Екі дүние абыройын берсін. Осы қажылық сапары әр кімге Алла Тағала нәсіп етіп, иншалла сол жерлерге барып дұға қылуды Алла Тағала, сол жерлерге барып ибадат қылуды Алла Тағала әр кімге нәсіп етсін. Енді құрметті жамағат, мынау елдің ішінде жүргеннен кейін неше түрлі мәселелер болады, неше түрлі сұрақ жауаптар болады. Енді бұл біз бұлай айтатын болсақ, әр бір адам осы көрген күніне, осы жүріс тұрысына Аллаға шүкір қылу керек. Міне кеше қандай аурулар болды, сол аурулардан Алла Тағала аман есен сақтап, осы күндерге жеткізгеніне Аллаға көп шүкір айтайық. Сол дүниеден өткен ағайындардың іш жерінен біздің бір жеріміз артық емес. Бірақ Алла Тағала бізге өмір берді. Міне осы күнді көріп отырмыз. Құрметті жақсылар, мынау бір мысал қып айтатын болсақ, мына 60-қа келген кісілер бар ғой арамызда, 60-тан өтіп кеткен кісілер бар. Осы кісілер енді күндіз-түні Аллаға шүкір қылса болады екен. Күндіз-түні. Оны бір мысалмен айтайын, құрметті жақсылар. Бір адам диқаншылық қылады. Мысал үшін диқаншылық қылды. Қауын екті, дарбыз екті, болмаса жағы, помидор екті, 5 миллион теңге қаражат қылды. Мысал үшін. Сөйтіп, диқаншылығы піскеннен кейін, енді не істейді ол? Ол сатуға әрекет қылады. Жаңа диқаншылықты. Енді сатып жатыр енді. Сатып атқан диқаншылықтың жаңа қаражаты 1 миллионға жетті. Тағы сатып атыр 2 миллионға жетті. Сөйтіп 5 миллионға жетті. 5 миллионға жеткеннен кейін ол өзінің шығынын, қылған қаражатын толық, Алла Тағала оған берді. Енді ол 5 миллионнан кейін 1000 теңге сауда қылса да оған пайда, 1 миллион қылса да пайда, тек қана пайдаға өтеді ол. Неге? Ол былай айтқан кезде, расходтан шыққан адам болады екен да. Расходтан шыққан адам. 5 миллион шығарды, 5 миллион пайда қылды. Ол расходтан шыққаннан кейін бір тиын болса да пайда бола береді оған. 1 миллион болса да, 10 миллион болса да пайда бола береді. Неге? Бұл адам расходтан шыққан адам. Ал енді 5 миллион қаражат қалған адам, енді егін пісіп атқан кезде, бұршақ ұрып кетсе, болмаса дол ұрып кетсе, бұл не? Шығынға ұшыраған адам болады. Енді құрметті жақсылар, мынау жасы 60-қа келген адам балдардың бәрін үйлендірді, қыздарды ұзатты. Бұл тура расходтан шыққан адам сияқты екен ғой. 60-қа келген адам бұл расходтан шықты дейді. Енді ол бір күн өмір сүрсе де пайда болған, 10 күн өмір сүрсе де пайда, 40 жыл өмір сүрсе де одан кейін пайда. Бірақ бұл расходтан шыққан адам. Қыздар тұрмыста, балдар үйленген. Енді гүлі шығып жағдай, гүлдеп 25 жасар мысал үшін әлі үйленбеген бұлардың несі өте қиын екен да. Сол үшін 60-қа келген адам күндіз түні Аллаға шүкір қылу керек. Бұл не? Расходтан шыққан адам. Алла субханаһу ва тағала баршамызға сол шүкір қылуды, сондай ұзақ жасты Алла табарака ва тағала нәсіп етсін. Бала шағаларымыздың рахатын көруді нәсіп етсін. Амин.